Құрмет, армысыз құрметті көрермен, тікелей эфирде таңғы ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Шығыс Қазақстандағы геологиялық барлау жұмысында квадрокоптер қолданыла бастады. Пайдалы қазбалардың жаңа кеніштерін табу үшін жер қойнауын зерттеушілер үлкен аумақтарды игеру тиіс. Ал заманауи технология жұмыстың тиімділігін бірнеше есеге арттырып отыр. Еліміз бойынша алғаш болып айра түсірілімді қолдана бастаған геологиялық барлау компаниясы өкілдерінің айтуынша, тың әдістің арқасында белгіленген аумақ жылдам зерттеледі. Дронның әсіресе адам аяғы баспаған ну ормандарда, таулы аймақтарда пайдасы көп. Ал әуелден қолданыста бар құрал жабдықтарды тікұшақ немесе ұшақпен әуеге көтеру көп қаржылай шығынды қажет етеді. Ал заманауи геологиялық бағдарламаларда квадрокоптер көмегімен іске асыру жер қойнауын зерттеу жұмысын едәуір жеңілдетеді. Шағын ұшатын аппараттардың көмегімен жиналған ақпарат видео және фото материалдардан 3D модельдер жасауда қиын емес. Квадрокоптерлердің ең басты ерекшелігі үнемділік және қауіпсіздік. Как в любом бизнесе внедряем новые технологии для кез келген бизнестегі сияқты өз жұмысымыздың тиімділігін арттырып жер қойнауын сапалы зерттеу үшін біз жаңа технологияларды қолданамыз. Геологиялық зерттеулер жүргізу үшін квадрокоптерге геофизикалық құрал жабдықтарды орнатуды да жоспарлап отырмыз. Алматы облысында қайнатылған ірімшік өнімдері Ресей нарығына шыға бастады. Мәселен, Мәскеу қаласында қазақстандық өнімнің көпшілікке таныстырылымы өтті. Отандық кәсіпкерлердің айтуынша, қазір қазақстандық сыр көрші елде барынша бәсекеге қабілетті. Себебі батыс елдеріне салынған санкциядан соң Ресейге Еуропадан келетін ірімшік анағұрлым азайған. Осы мүмкіндікті пайдаланған кәсіпкер Ақмарал Иманбаева бір жылдан бері өз қолымен жасаған өнімдерін Мәскеуге әкеп сатып жүр. Экологиялық жағынан таза, табиғи тағам болғандықтан Ресейде қазақстандық өнімге сұраныс жақсы. Әзірге бұл өнімдер тек түрлі көрмелер мен жәрмеңкелерде ғана сатылып жатыр, ал келешекте ол азық-түлік дүкендерінде де саудалана бастайды. Ресейлік сыр өндірушілер көбінесе еуропалық маркаларды қайталауға немесе соған ұқсатып жасауға тырысады. Ал біздің өнімнің басым көпшілігі қолдан жасалған және өзіміз ойлап тапқан авторлық туындылар. Сондықтан Ресейде бастапқы кезде бұл сырларды сату оңай болған жоқ, себебі сатып алушы мұның дәмі қандай сырға ұқсайды деп сұрайды. Ал біз оның бірегей өнім екенін айтамыз, бірақ біздің сырдың дәмін бір татқан адамдар қайтып келіп жатыр. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы Қазақстандағы жемқорлыққа қарсы қарқынды жұмыстарға оң баға берді. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат департаментінің директоры Салауат Мүксімов хабарлады. Айтуынша, кез келген саладағы мемлекеттік органның жұмысы агенттіктің жіті бақылауында. Бір ғана мысал. Ведомство жыл басынан бері жемқорлыққа белшеден батқан 16 салаға тексерісті бастады. Бүгінде соның төртеуі, яғни денсаулық сақтау, ауыл шаруашылығы, сәулет құрылысы және мемлекеттік сатып алу бағытындағы тексерістің қорытындысы жарияланды. Жемқорлық фактілері көбіне қызметтік лауазымын асыра пайдалану, мемлекеттік қызмет көрсету және тендерді бөлу кезінде тіркелген. Үшінші жаңғыруда институционалдық өзгерістер қаралған, яғни реформаның бесінші басымдылығы қауіпсіздік және сыбайлас жемқорлықпен күресуді күшейтуге айқындалған. Бұл жағдайда сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша шараларды күшейту ерекше өзектілікке ие. Ақтауда аса ірі көлемде есірткі тәркіленді. Көріп тұрғанда бір сарғыш түйіншек ішінде есірткі заты марихуана ұқсас шөп. Күдіктілер жүк көлігіне көкөніс тиеп, оның астына 400 келіге жуық марихуана мен 6 келі 800 грамм гашиш жасырған. Қолға түскен азаматтар өз кінәлерін толық мойындап отыр. Күдіктілердің үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары басталып кетті. Егер кінәлер дәлелденсе, 10 мен 15 жыл аралығында бас бостандықтан айырылуы мүмкін. Жамбыл азаматы ұсталынды, Мерке, Жамбыл облысы, Мерке ауданынан. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297 бабының 3-ші бөлігімен есірткі затын аса ірі көлемде тасымалдау және сату үшін сақтау бабымен қозғалады. Жаһаннан бірер ақпар. Венесуэлада қақтығыс құрбандарын еске алуға арналған шеру өтті. Оған студенттер, қаза болғандардың дос-жарандары, оппозиция өкілдері қатысқан. Сәуірден бері өтіп жатқан тәртіпсіздіктерден 39 адам қаза тапты. Жүздегені жараланып, 2000-дай кісі тұтқындалған. Наразылық акциясы елде күн сайын дамылсыз өтіп жатыр. Оған қатысушылар президенттің отставкаға кетуін сайлау өткізуді талап етіп жатыр. Оппозициялық белсенділердің сөзінше, Венесуэла халқының демонстрацияға шығып, қарсылық көрсетуден басқа амал қалмаған. Ал социалистік президент Николас Мадуро болса, елдегі тәртіпсіздіктерді ақыш өзін биліктен тайдыру үшін ұйымдастырды деп мәлімдеп келеді.
Ақшыда соңғы бір жарым айда қылмыстық топтардың 1400-ге тарта мүшесі ұсталды. Оларды ауқымды операция барысында елдің иммиграциялық және кедендік полициясы қолға түсірген. Тұтқындалғандардың 900-ден астамы ақш азаматтары. Олардан 238 дана қару, құны $500,000 болатын 270 келі есірткі тәркіленген. Жалпы операцияның басты мақсаты қару-жарақ контрабандасы, адам саудасына қатысты халықаралық қылмыстық келісімдерге қатысушыларды ұстау. Ал иммиграциялық және кедендік полицияның мәліметінше көше бандалары Америка қоғамына кесірін тигізіп отырған басты қауіп. Ел жаңалықтарын ойсайық. Астанаға облыстардағы ішкі істер департаменттерінің құрамынан 500-ден астам қызметкер келді. Олар Экспо 2017 көрмесіне дайындық және оны өткізу кезінде елорда аумағында қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен жол жүру ережесін сақталуын бақылауға көмектеседі. Кеше жеке құрамның саптық байқауы өтті. Онда техника, қызметкерлердің сыртқы келбеті, керек жарақтарының толықтығы тексерілді. Қосымша күш жаңа киіммен, бейне жетондармен, кеуде белгілерімен, ағылшын және басқа да тілдердегі сөздіктермен қамтамасыз етілген. Ағылшын тілін курсын өткізілді жеке құрамға, одан басқа этика курстарын өткіздік жеке құрамдарға, психолог мамандары тағы жеке құраммен сабақ өткізілді, жеке құрам дайынды ойлаймыз. Оңтүстік Қазақстан облысында Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысатын мектеп оқушылардың жобалары таныстырылды. Мұнда мектепшілік және аймақаралық сайыстарда үздік деп танылған ғылыми жұмыстар көрсетілді. Олар құрылымы жасалу жағынан сан алуан. Балалар баламалы энергия қуатын өндірудің түрлі жолдарын ойлап тапқан. Сондай-ақ арасында робототехниканы тұрмыста қолдану секілді жобалар да бар. Жалпы халықаралық көрмені өңірден 3500 оқушы барып тамашаламақ. Олар оқу үлгерімі өте жақсы, белсенді балалардың ішінен іріктеліп алды. Ол тізімде тұрмыс жағдайы төмен отбасылардың перзенттері де бар. Көрмеге ғылыми жобасын апаруға әзірленіп жатқан шәкірттердің бірі Шерзот Егенбердиев. Ол 7-ші сыныпта оқиды. Ізденімпаз жас ұстазының жетекшілігімен сенсорлы робот құрастырып шыққан. Мұндырға ешқандай басқарусыз ақ жол бойындағы кедергіні бірнеше метр қашықтықтан анықтап көлікті тоқтатады. Бұның автоматически знаниясы көп болады. Знаниясы біз машинаға орнатамыз келесі жылы ма. Әкеп осы жерге көрсетпекшіміз. Осы Қазақстанда бірінші сондай машиналар болса, ДТП-ны күннен күнге кемітсек біз. Елбасының рухани жаңғыру мақаласында 100 жаңа есім бағдарламасын қолға алу міндеттелген. Осыған орай Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Әуезовтің 120 жылдық мерейтойына орай Абай жолы алашты паш еткен әлемге атты көрме өтті. Шарада Абай жасаған дәуір, оның шыққан ортасы, ақын, азамат болып қалыптасуы сол кезеңдегі қазақ халқының тұрмыс тіршілігін түгел танытқан жайлы айтылды. Ұлы дала мәдениетінің жаршысы, қазақ өмірінің энциклопедиясы, Абай жолы, руханият жолы тақырыптары бойынша қойылған көрмені тамашалауға зиялы қауым студенттер сонымен қатар ғұлама ғалымның ұлы Мұрат Әуезов те қатысты. Бүгін ашылған көрмеде Әуезовтің шығармашылығы, өмір жолы, туған жері туралы мол мағлұмат беріледі. Әуезов мұрасы мен Әуезовтің өмірі мен алматылықтар биылғы жылдың қараша айына шейін кеңінен танысуға мүмкіндік туғызылады. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы болды. Келесі шығарылым 17:30-да. Амандықтар сізге.